сәлеметсіздер ме, төртінші сынып оқушылары. Бүгін бізде 151-ші сабақ математиканың. Құрама есептер Байқоңыр ғарыш айлағы. Бүгін бізде қорытындылау, яғни құрама есептердің. Бірінші есептен бастайтын болсақ, кестені толтыр, тура теңсіздіктер құр дейді. Мен бұл жерде бағын рет-ретін береміз, әртүрлі салыстырдым. Яғни бірінші 1325-ті 5-ге бөлдік. Бұл жерден 265 шығады. Оны салыстырдық 333 көбейтілген екі, яғни 666, яғни жерге жаздым. Яғни 666 үлкенірек. Келесі 42525 қосылған 23045 тең болады 65570-ке. Оны салыстырдым 10650 қосылған 11587-ге. Демек, 65570 үлкенірек болады деп, мына екеуін салыстырдық. Келесі, 10000 азайтылған 2783. Оны біріншісімен салыстырдым. Келесі, 296 көбейтілген 45-ке. Демек, бұл жерде 10000-нан 2783-ті азайтқанда 7217 шықса, 296-нан 45-ке өткенде 13320 шығады. Демек, ол үлкенірек. Келесі 5268 көбейтілген 32, 168576, ол кіші 1208 көбейтілген 45, яғни 54360-тан. А жоқ, бұл жерде. Керісінше, 168576 үлкен 54360-тан. Екінші ауданда гектармен және армен өрнекте. Байқоңыр әлемдегі тұңғыш және ірі ғарыш айлағы. Қызылорда облысында Қазалы қаласы мен Жосалы кентінің арасындағы Төретам ауылында жақын орналасқан. Осы ауылға жақын орналасқандықтан халықаралық жер серігі анықтама алғанда Туаратам Missile and Space Complex деп ат белгіленген. Ол 6717 км квадрат жерді алып жатыр. Яғни осы 6717 км квадратты біз гектармен және армен жазмамыз керек. 1 км квадратта 100 гектар болатын болса, 6717 км квадратымыз бізде 671700 гектарға тең болады. Ал 1 км квадратта 10000 ар болатын болса, 67170000 арға тең екен. Есепті теңдеу құрып шығар дейді. Ғарыш айлақтың қызметкерлеріне аумақты қарау үшін 60 км жол жүру керек еді. Олар 15 км сағат жылдамдықпен 2 сағат жүрді. Олар әлі қанша км жол жүруі тиіс. Мінекей құрған ені теңдеу, яғни белгілі, мына жерде жылдамдық белгілі, сағат белгілі, мына жерде x деп өздер көрсеткен, тең болады 60-қа. 15-ке 2 өлсек 30, 30-ға x-ті қосып тең 60. Яғни x-ті табу үшін 60-тан 30 таптасыз ба, 30 км. Демек, олар әлі 30 км жүруі тиіс. Сызба бойынша берілген сандардың өрнек құр және олардың мәнін тап. Яғни жерде жасылда тұрғандар жасылдың орнына, сарыда тұрғандар сарының орнына қоюымыз керек. Көп түрлі есептер шығуы мүмкін. Мен үш мысал келтірдім. Бірінші 1290 көбейтілген 309 дедім өздерінде біріне, қосылған 204 көбейтілген 2725 дедім. 1290-309-ға көбейтсек 398600 шықса, 204-2725-ке өткенде 555900 шығады. Екеуін қосқанда 954510 шығады екен. Ал келесіде мен мына келесі тұрғандарды бір-біріне көбейтсем, 1732-202-ге көбейткенде 349864 шықса, келесі 106-ны көбейттім 3511-ге, сонда 372166, екеуін қосқанда 722030 шықты. Ал енді басқа шалды, 1290-ды көбейттім соңғы тұрған 106-ға, соңғы сарыға. Сонда 136740 шығады, оған 202-ді көбейттім 2725-ге, сонда 550450 шығады екен, екеуін қосқанда 687-190.
сіздер басқалар алсаңыздар да болады, мына жерде қалған қалған басқаларын 309 пен мысалы 1732-ні көбейтіп, 204 пен 3511-ді көбейтіп деген сияқты әртүрлі сандар бөлімімен көбейте берсеңіздер болады. Тек 2 жасыл мына жердегі және 2 сары болу керек. Тапсырманы орында периметрі 24 мм, 48 мм, 20 см, 12 см-ге тең шаршыларсыз. Яғни олардың периметрі осы сандарға тең болатын болса, біз оларды 4-ке бөлеміз, әр қабырғасының ұзындығын білу үшін. Яғни, біріншісі 24 мм болатын болса, оны 4-ке бөлеміз, сонда 6 метр шығады. 6 мм. 6 мм-ді сызамыз. Менде осы. Келесі периметрі 48 мм, яғни 14-ке бөлсек 12 мм деген екен. 12 мм-лік шаршы менде осындай болып шықты. Келесі 20 см болса, оны 5, я, демек, әр қабырғасының ұзындығы. Мінекей 5 см-лік шаршы. Келесі периметр 12 сантиметр, демек әр қабырғасы 3 сантиметрден болады. Мінекей. Келесі ұзындығы 5 сантиметр, ал периметр 14 сантиметр болады. Тік 4 бұрыш сыз. Осы тік 4 бұрышын ауданын тап дейді. Енді бірінші оның енін табу болуымыз керек. Енін табу үшін периметр белгілі, периметрін 2-ге бөлеміз. Яғни, екі қабырғасына азайтып тастаймыз ұзындығын. Сонда 14-ке 2-ге бөлеміз 7, 7-ден 5 азайтсақ 2 сантиметр. Демек, ұзындығы 5 сантиметрлік, енді 2 сантиметр болатын тік 4 бұрышты сызамыз, оның периметрі бізде 14 сантиметр болады. Енді оның ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтсек, 5 пен 2-ні 10 сантиметр квадрат. Теңдеулерді шеш. X қосылған 5, 52345, жақ шашындегі бөлінген 201 тең болады 345-ке. 201-ді келесі бетке ауыстырамыз, яғни 345-ке көбейтеміз, сонда 69345 шығады екен. Енді одан алып тастаймыз, X-ті табу үшін 52345-ті. Сонда біздің X-іміз 17000-ға тең екен. 17000-ді X-тің орнына қоямыз, тексереміз. 17000 қосылған 52345, яғни 69345-ті бөлеміз 201-ге, сонда 345 шығады. Жақ шашындегі Y-ға жазылған 807 көбейтілген 259 тең болады 92204-ке. Енді бірінші 92204-ті бөлеміз 259-ға, 356 шығады. Y-ға табу үшін 807-ге 356-ны қосамыз. Сонда Y-ымыз 1163-ке тең екен. 1163-тен 807-ні алып тастасақ 356 шығады. 356 мен 259-ды көбейткенде бізде 92204 шығады. Тапсырманың орнында қалада ғарыш туралы фильмді жүріп жатыр. Кинотеатр кассасында бір күнде 4000 билет сатылды. Оның таңертеңгі сеансына 350 билет, ал күндізгі сеансына таңертеңге қарағанда 3 есе артық билет сатылды. Ал қалғаны кешкі сеансқа сатылды. Кешкі сеансқа қанша билет сатылды? Енді бірінші, яғни күндізгіні табуымыз үшін 350-ді 3-ке көбейтіп аламыз. Сонда 1050 билет күндіз сатылған, е? Енді қалғаны деп тұр, яғни қалғаны табу үшін барлық 4000 билеттен алып тастаймыз күндізгі мен таңертеңгінің қосындыларын. Сонда 350-ге 1050-ді қосамыз, 1400 шығады, оны 4000-ден алып тастасақ 2600 болады. Демек, кешкі сеансқа 2600 билет сатылған екен. Егер фигураларды үш түрлі түсімен бояйтын болса, қанша нұсқа алуға болады, түстер қайталанбайды дейді. Мысалы, қызыл, жасыл, көк деген түстерді алдым мен. Оларды үш түрлі түспен бояп шығу керек, әр түрлі нұсқа алып. Яғни біріншісі қызылды аламыз, біріншісі қызыл алады. Қызыл мен жасыл мен көк, немесе одан кейін көк пен жасыл болады. Келесі жасылды аламыз да, қызыл мен көк, келесі көк пен қызыл. Яғни жасыл бірінші болып барады. Келесі көкті бірінші аламыз, екеуі аламыз. Сосын қызыл мен жасыл, келесі жасыл мен қызыл, яғни барлығы 6 нұсқа шығады.
Үй тапсырмасы бізде есепті әртүрлі тәсілмен шығару. Ғарыш агенттігі ғарыш ауыл шаруашылығымен айналысуға шешім қабылдады. Ғалымдар ғарыш жағдайының өсімдіктерге тигізетін әсерін зерттей бастады. Арнайы жылыжайға 900 өсімдік отырғызылды, оның 630-ы көкөністер, ал қалғаны дәнді дақылдар. Көкөністерді әр сөреге 35 санадан, ал дәнді дақылдарды 30 санадан орналастырды. Барлық қанша сөре қажет болды? Бірінші әртүрлі есептермен, яғни әртүрлі өрнектермен шығардым. Бірінші 900-ден 630 алып аламыз. 270 шат. Яғни 630-ды 35-ке бөлеміз көкөністердікін, сонда 18. 18 сөре бізде көкөністерге кеткен. Енді 270-ді бөлеміз 30-ға, сонда 9. 9 сөре дәнді дақылдарға кеткен. 18-ге 9-ды қосамыз 27, яғни барлығы 27 сөре. Ал келесі барлығын бір өрнекпен шығардық. 630 бөлінген 35, қосылған жақша ішіндегі 900 азайтылған 630, оны бөлеміз 30-ға. Яғни 630-ды 35-ке бөлгеніміз біздің көкөністердің сөрелерін табу, 900-ден 630-ды алып тастауымыз. Ол жаңағы қалғандары дәнді дақылдар, яғни дәнді дақылдардың саны. Дәнді дақылдардың санын 30-ға бөліп тастаймыз, сонда 9 қалады. 18 мен 9 болсамыз 27. 27 сөре қажет екен. Осымен біздің сабақ аяқталды. Біздің арнамыздан тыжбы және бұжбы жауаптарын таба аласыздар. Подписаться батырмасын басып, тіркелейік.